Осы аптада Нұр Отан партиясының кезекті 18-ші съезі өтті. Съезде елбасы үкіметке әлеуметтік қолдауды күшейту және қазақстандықтардың өмір сүру сапасын арттыру үшін мынадай нақты міндеттер қойды. 2019 жылғы 1-ші шілдеден бастап төмен жалақы алатын бюджеттік сала қызметкерлерінің еңбекақысын 30%-ке өсіру. Аудандық және облыстық деңгейде азаматтармен тікелей жұмыс істейтін төмен жалақы алатын қызметкерлердің еңбекақысын 25%-ке өсіру. Көпбалалы отбасылардың әрбір баласына берілетін жәрдемақыны 21 000 теңгеге дейін өсіру. Мүгедек балаларды асырап отырған отбасылардың жәрдемақысын 30%-ке өсіру. Үкіметке көпбалалы отбасылардың ішіндегі аз қамтылған отбасыларға басымдық бере отырып, 40 000-нан астам жалдамалы пәтер салу. Сондай-ақ көпбалалы және толық емес отбасыларға, мүгедек балалары бар аз қамтылған отбасыларға пәтер сатып алудың қолжетімділігін арттыру үшін тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы жылдық 2-3% тұрғын үй займын беру тетіктерін әзірлеу тапсырылды. Билік партиясының 18-ші съезі жылдағыдан өзгерек өтті. Өзгеше дейтін себебім тұрмысы төмен көпбалалы отбасылардың жанайқайы биік мінберлерге жетті. Қазақ қоғамын алаңдатқан әлеуметтік өткір мәселелер елбасы назарына ілікті. Оны шешу үшін мемлекет басшысы үкіметке нақты міндеттер қойды. Ассалаумағалейкум әлеумет, бұл ерекше көзқарас бағдарламасы. Жаңа жасақталған үкімет елбасымен халық сенімінен шыға ала ма? Партияның кезекті съезінде үкіметке қандай тапсырма берілді? Бұл ретте Нұр Отанның рөлі қандай болмақ? Біздің әкімдер неге халқына жақын емес? Бүгін осы және елбасы тапсырған өзге де мәселелерді сарапқа саламыз. Студиямыздың қонағы Нұр Отан партиясының хатшысы Қанбек Жұмашев. Қанбек Бекболатұлы, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Енді елбасы партияның 18-ші съезінде негізінен әлеуметтік мәселелерге көбірек назар аударды. Себебі неде? Негізгі себеп біз біртіндеп экономиканы өркендету арқылы бақуатты қоғам құруға үлкен қадамдар жасап отырмыз. Елбасы біздің партия төрағасы 20 жылдықты межелеген кезде бұл тек қана белгілі бір той-тойлап әртүрлі шаралар, кең ауқымды шаралар жасайтын меже емес, бұл өткенді ойлап еліміздің өркендеуіне Нұр Отанның қосқан үлесі қандай, Нұр Отанның Қазақстанның дамуындағы рөлі қандай және алдағы уақытта оны қандай мақсаттар күтіп отыр деген мәселені қойды. Сол сұрақтарға жауап ретінде партия елбасы тапсырмасына сәйкес жаңа бағдарлама дайындады. Бақуатты қоғам 10 жылдықты 10 мақсаттары. Бұл бағдарламаның негізгі мақсаты әрбір қазақстандықтың өмір сапасын арттыруды көздейтін елімізде жаңғыру жүргізу. Осы жаңғырудың алдында, авангардында Нұр Отан партиясы болу керек. Сондықтан бұл съездегі партия төрағасының біздің алдымызға қойған мақсаттары және жаңа бастамалары ол заңды деп есептейміз. Әлеуметтік саясатты негізгі үш бағытта партия төрағасы атап берді, жүргізілетін осы алдағы үш жылда. Ең біріншісі аз қамтылған тұрғындардың табысын арттыру, оларға жағдай жасау, қолдау. Екінші бағыт төменгі табысы бар азаматтарға тұрғын үй алу мәселесін шешу, білім және денсаулық салаларын арттыру. Үшінші бағыт өңірлерді кешенді дамыту. Міне негізгі әлеуметтік саясат алдағы уақытта осы үш бағытта жүргізілетін болады. Және оның әрқайсысын жүзеге асыру тетіктері белгіленгеннен кейін Нұр Отан партиясы барлығына қоғамдық бақылауды ұйымдастыратын болады. Осы әлеуметтік салаға, осы мемлекеттік деңгейде мән берілуіне, мысалы жуырдағы болған, мына қоғамда болған жантүршігерлік оқиғалар, мысалы тұрмыс төмен көпбалалы аналардың, жаңағы отбасылардың жанайқайы себеп болды деп айтуға болады ма? Жалпы көпбалалы отбасыларды, сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі азаматтарды, жалпы аз қамтылған азаматтарды қолдау жөнінде оған дейін де мемлекеттік саясат бар, ол жүзеге асып келеді. Қаржылай қолдау немесе бір мезгілдік қолдаулар әртүрлі деңгейдегі әкімдер оны жүзеге асырады. Мысалы кәсіби мерекелер қарсаңында немесе 8-ші наурыз аналар мерекесі қарсаңында әртүрлі қолдаулар болып келді. Бірақ бұл елбасының айтқан жаңа көзқарасы, жаңа саясаты
Бұл кешенді көзқарас. Жалпы әлеуметтік қолдауға түбегейлі өзгеріс енгізуді көздейтін көзқарас деп түсіну керек. Неліктен, мысалы, халықтың осында өткір мәселелері, жаңағыдай қайғылы оқиғалардан кейін барып, сол ескеріліп жатады? Себебі неде? Неге алдын алуға болады? Әрине, бұл айтқан сөзіңізде ақиқат бар. Жан-жағымызға қарап, осы әлеуметтік мәселенің шешілу механизмдеріне, тетіктеріне қайта оралуға мүмкіндік берді. Белгілі бір жағдайда үкіметтің немесе жауапты мемлекеттік органдардың жұмысындағы кемшілік тұстарын байқатты. Енді мысалы, 1 жастан 12 жасқа дейін 5 баласы бар азаматтың, семьяның ай сайын отбасына 16 мың теңгелік көмек берілу, әрине ол өте аз. Осы жиындағы халық оны қабылдаған бастама, ол елбасын мысалы, үкіметке 4 балалы отбасындағы әр балаға берілетін жәрдемақының деңгейін 21 мың теңгеге дейін көтеру жөнінде тапсырма беруі болды. Осыны тарқатып түсіндіріп кетсеңіз, ол қалай беріледі? Тетігінде механизм, жолдары қандай? 20789 теңгеге, дәлірек айтқанда болды, әрбір балаға берілетін көмек. Бұл бүгінгі күні қанша бала болса, көп балалы саналады елімізде? 4 баладан бастап көп балалы отбасы саналады. Бүгінгі күні беріліп отқан көмектің көлемі, мысалы, 14849 теңге. Бір балаға? Бір балаға, иә. Енді елбасының тапсырмасына сәйкес, көп балалы отбасында әрбір балаға берілетін көмектің көлемі 21 мың теңгеге жуықтайды деп тапсырма берді. Енді бұл көмек, әрине, ол отбасына түсіп атқан жалпы табыстың сомасына байланысты болады. Жалпы осы қаражат қанша жасқа дейін беріледі? Мысалы, отбасында 4 бала болса, сол 4 баланың барлығына 21 мың теңгеден беріледі ме? Және ол қанша мерзімге беріледі? Негізі бұл мәселелер жұмыс тобында талқыланды. Жұмыс тобында біздің Нұр Отан партиясының орталық аппаратынан да өкілдері кірді. Көптеген ұсыныстар түсті. Сол ұсыныстарға сәйкес қазір үкімет нақты тетіктерін белгілеп шешім шығарады деп ойлаймыз. Ал шын мәнісінде ол балалардың қазіргі көмектер, мысалы, 1 жасқа дейін беріледі. Енді алдағы уақытта ол семьяда ол бала 1 жасқа шыққаннан кейін ол көп балалы отбасы болса, ол семьяға келіп түсетін кірістің көлемі ешқандай өзгеріссіз қалса, сол күйінде мысалы әкесі 80 мыңдық, 70 мыңдық жалақы табатын жерде жұмыс жасаса, оның 5 баласы болса, яғни бұл жерде механизмдер басқаша болу керек деп біз ойлаймыз. Ол әр баланың 18 жасқа дейінгі несіне бола ма? Ол балалардың мысалы 7 жасқа дейін, 6 жасқа дейін мектепке барған, 1-ші сыныпқа мектепке барып кеткеніне шейін ба? Бірақ әлеуметтік қолдау біздің ойымызша ол тоқтамау керек. Егер де семьяға кіріп түсетін кіріс өзгермесе, мүмкін белгілі бір жағдайда отбасы, отағасы жақсы жұмысқа тұрып, оның табысы 400 мың, 300 мыңға жететін болса, онда семьяға кіретін кіріс жоғары. Сол кезде оны қайта қарауға мүмкіндік болатын шығар. Ал бұл көмек нақты болғандықтан, балаға арналған болғандықтан, оның мезгілдері үкімет алдағы уақытта белгілейді деп біз ойлаймыз. Жақсы, жаңа сөзіңізді айтып кеттіңіз, мына алдыңғы үкіметтің жаңа әлеуметтік саладағы кемшін тұстарын болуы себептен атап өттіңіз. Мысалы, осыған дейін жұмыс істеп тұрған еліміздегі мысалы көп балалы және әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларына берілетін әлеуметтік көмектің механизмінің қателігі неде болды? Қай жерден кемшілік болды? Негізгі эксперттердің айтуы бойынша ең негізгі бұл жерде кемшілігі сол көмекті тағайындаған кездегі процедуралар, рәсімдер өте жабық, түсініксіз, қарапайым емес. Мысалы, көпбалалы ана өзі жүріп көптеген есіктерді соғып, тоздырып, анықтама жинап тапсырып, ол өзінің көпбалалы екендігін дәлелдеп отыру керек. Міне осы рәсім енді әрине қиын. Осыны жеңілдетуді тапсырды ғой елбасы. Президент осыны жеңілдетуді тапсырды. Бұл сандалып жүгіріп жүрме, әр есікті қақпай, бір есікке ғана кіріп, оны мысалы ол онлайн режимде электрондық форматқа, цифрлық форматқа көшіру туралы тапсырма берді. Сондықтан ол баланың туу туралы куәлігі, оның әке шешесін дәлелдейтін құжаттар ғана болса жеткілікті деп ойлаймыз. Бұл біріншіден. Екіншіден, енді жасы жылдан жылға ол өзгеріп жатыр, жасы ұлғайып жатыр. Әр жыл сайын бар ол балаларымыз бар үйде,
аман есен ешқайда кеткен жоқ деп дәлелдеп отырудың не қажеті бар? Мысалы, о да дұрыс емес. Жалпы бұл механизмдер, сосын оларды есептеу, жан басына кіргендегі, жан басына есептеген кездегі отбасына кіріп атқан кірістің көлемі, басқа да алып атқан әлеуметтік көмектерді сол кіріске кіргіз жіберу механизмдері өте бір ақылға сыймайтын дүниелер де. Сондықтан бұл жөнінде Астана қаласының әкімі Бақыт Тұрлыхан Сұлтанов та мына аналармен кездескен кезде айтты оды. Біз қазір өзіміз жұмыс тобы болып зерттеп жатырмыз дейді. Әлі өздеріміз қарап түсінбей жатырмыз дейді. Яғни үкіметтің бекітіп дайындаған ережесін қалалық әкімдіктегі соған жауапты мемлекеттік органдар зерттеп зерделеп түсінбей жатқан болып тұр. Онда оның өзінің қиын, түсініксіз, ашық емес екендігін көрсетеді. Ол кез келген адамға түсінікті болу керек қой шын мәнісінде. Енді атқарушы органдардағы қызметкерлердің өздері түсінбей жатса, қарапайым халық қайдан түсінеді? Дұрыс айтасыз. Жақсы, енді елбасы осы жиында үкіметке нұрлы жер бағдарламасы аясында көп балалы отбасылардың ішіндегі аз қамтылған отбасыларға басымдық бере отырып 40 мыңнан астам жалдамалы пәтер салуды тапсырды. Енді осы 40 мың жалдамалы пәтер осы көп балалы аналардың осы тұрғын үй мәселесін толығымен шешеді деп есептейсіз бе? Иә. Осы сұрағыңызға жауап бермес бұрын бірінші бір мәселеге тоқталғым келіп отыр. Біз елбасының 5 әлеуметтік бастамасына сәйкес Нұр Отан партиясының бастауымен қоғамдық кеңес құрылды ғой. Соны қадағалайтын, бақылайтын, мониторинг жасайтын. Соның бірінші бастама бойынша, мысалы 7-20-25 бағыты бойынша біз осы тұрғын үй мәселесін жақсы көп зерделедік. Көптеген хаттар, ұсыныстарды үкіметке жаздық. Біздің бір байқағанымыз, енді бұрынғы үкіметтің артынан тас лақтырып отқаным емес, бірақ мына ұлттық банктің дайындаған жобасы үкіметтің жауапты мемлекеттік органдарының арасында баспанаға байланысты, байланыстың жоқ екендігін байқадық. Соған орай біз көп ұсыныстар бердік Нұр Отан партиясының қоғамдық кеңесі. Айталық бол осы жобаға 7-20-25-ке әлеуметтік аз қамтылған топтар неге қатыса алмайды? Оның басқа жеңілдеткен механизмін қарау керек шығар. Немесе аудандық қалалық деңгейде, жерлерде неге осы жобамен үй салынбайды? Бірде бір үй салынған жоқ. Мысалы, аудан орталығында 60 мың адам болса да, ол жерде 7-20-25-пен бірде бір үй салынған жоқ. Үй негізінен ірі қалаларда, облыс орталығында. Себебі үкімет тарапынан бұған нақты пәрменді тапсырмалар қолдау болған жоқ. Айталық біз әкімдіктерден барып сұрадық. Үкіметтің сізге берген тапсырмасы бар ма? Осы аудан орталығында 7-25-ке байланысты үй салыңдар деген. Ешқандай құжат таппадық. Сондықтан бұл жерде мүмкін алдын ала бұрынғы жоспарлаған бойынша 7-20-25 басқа категорияға да адамдарға арналған шығар. Бірақ бұл жобаны одан да тиімдірек қылып жасауға болатын еді. Бірақ ондай болмады. Енді мына көпбалалы отбасыларға, жалақысы аз азаматтарға 40 мың пәтер салынатын болса, мысалы 2-3% жылдық есебімен несие берілетін болса, мұның барлығын біз мұқият зерттейтін боламыз. Қоғамдық бақылауда дәл осылай сауал қоямыз. Мысалы, ауданда қанша отбасы бар, көпбалалы? Олардың отбасы тұрғын үй жағдайы қалай? Олардан арыз өтінім бар ма? Енді арыз өтінім түскеннен кейін оған үйді қай жерден салынады? Ол жерде инженерлік инфрақұрылым бар ма? Жер бөлінді ма? Проектті сметалық жобасы бар ма? Кім салат, қашан бітеді? Мен осы сұраққа дейін егжей тегжейлі біз бақылау жүргізетін боламыз. Сонда біз көреміз, қай аудан бұл елбасының тапсырмасына, қай облыс тыңғылықты дайындықпен келіп отыр, қай облыс қалып келатыр, қай облыс мүлдем дайын емес, біз соны қарап отыратын боламыз. Жалпы осы әлеуметтік сала бойынша жалпы үкіметке осы Нұр Отан партиясының ұсыныстары, нақты ұсыныстары бар шығар деп ойлаймын. Себебі сіздер мысалы партияға көп халық жаңағы ұсыныс ескертпелерін алып келіп жатады ғой. Сондықтан халықпен етене жұмыс істегеннен кейін сіздерге көбірек мәлім осындай нақты ұсыныстарыңыз. Оларды қазір бересіздер ғой атқарушы. Иә, мысалы елбасының партия төрағасының тапсырмасына сәйкес осыдан бір айға жоқ уақыт бұрын бізде қоғамдық біздің қабылдауларда бір терезе қағидаты аясында әлеуметтік терезе деген орталықтар аштық. Ол қандай терезе? 230 біздің 230-дан астам 231 қоғамдық қабылдауымыз бар әрбір аудан орталығында. Соның ішінде әлеуметтік терезе аштық. Соған кез келген азамат келіп өзінің отбасы жағдайын айтып, ол қай категорияға жатады? Көпбалалы отбасына,
немесе аз қамтылған отбасына, немесе жалғыз басты ана болуы мүмкін ол, өз балаларын тәрбиелеп отқанда, асыраушысынан айырылған. Сөйтіп өз әлеуметтік жағдайын айтып, өзінің көкейінде жүрген мәселені айтады. Сөйтіп барлығын жинақтап, әр ауданда сонда деректер қорын жинап отырмыз қазір. Сосын бұл біздің белгіленген азаматтар ауыл-ауылдарды аралап, сол ауылдардағы селолық округтағы аз қамтылған отбасылар мен көп балалы аналардың дерек қорын жинап отырмыз. Соның бәрін жинаймыз да, енді кімге қандай көмек керек, соның базасын жинап, сол кезде біздің партиямыздың филиалы сол базаны бізге береді. Біріншіден, екіншіден сол аудан әкіміне тапсырады. Аудан әкімі оны жинақтап, облыс әкімдігіне, облыс әкімдігіне баж жиналады да, нақты көмекті қажет ететін азаматтардың тізімі шығады. Сосын оны біз бақылау аламыз. Қазір мысалы сондай азаматтар шара қолданып іске асырылады ғой. Іске асырылып, бақылауға алып, ешбір көп балалы отбасы, аз қамтылған отбасы біздің назардан тыс қалмайды. Біз сол үшін жасап отырмыз. Себебі қазір қараңыз, осы мәселе көтерілгеннен кейін аудан әкімдерінің өзінен сұрасаң, қанша аз қамтылған отбасы бар? Нақты дерек айта алмайды. Сосын оның жағдай ауыр ма, қиын ба? Ауыр ма, жеңіл, жақсы ма? Оның отағасы жұмыста бар ма, жоқ па? Жұмыстан шығып қалған шығар. Бес баланы кім асырап отыр? Деп сұрасаң, онда дерек қор жоқ. Жақсы, енді елбасы съезде тапсырмаларды енді денін жаңағы әлеуметтік сала бойынша үкіметке жүктеді. Жалпы осы жаңа жасақталып жұмысқа енді кірісіп жатқан үкімет елбасымен халық сенімен шыға ала ма? Қандай баға бересіз? Пікіріңіз қандай? Менің ойымша шығады деп есептеймін. Себебі білікті, білімді азаматтар келді. Мысалы осы көпбалалы отбасыларды, әлеуметтік аз қамтылған азаматтарды қолдайтын, соның нақты жұмыс атқаратын солармен министрлікке, мысалы Бердібек Мәжібекұлы Сапарбаев келді. Өте білікті, білімді, тәжірибелі маман деп есептейміз. Халықтың мұң тек қана мен емес, қазақстандықтардың бәрі біледі ол кісіні солай. Сосын білім және ғылым министрлігіне де Шамшадинова Күләш Ноғатайқызы сол саланың жаңағы отымен кіріп, суымен кіріп, отымен шыққан азаматша. Және басқа да барлық министрлерді айтуға болады. Сондықтан бұл мәселелердің бәрі менің ойымша дұрыс жаңа үкімет президенттің қойған тапсырмаларын орындайды деп есептейміз. Жақсы, мемлекет басшысы съездегі сөзінде бір мәселені атап өтті. Ол мына әкімдердің халыққа жақын болу жөнінде тапсырма берді. Яғни әрбір отбасына дейін барып, әкімдер сол отбасының жағдайын біліп отыруы тиіс. Бұл қалай жүзеге асуы мүмкін? Бұған дейін неге бұл бұлай жасау мүмкін болмады? Енді президенті өзі де айтты, кейбір жақсы әкімдерді атайым деді. Білем, олар, бірақ барлық әкімдер ондай емес. Фамилияларын атаған жоқ, бірақ сөйтіп нақты айтты. Яғни жұмыстарында кемшіліктер бар деген сөз. Сіздер осыны бақылайсыздар ма, мысалы осы тапсырманың орындалуын? Әкімдердің отбасында тікелей барып жағдайын біліп тұруы қаншалықты деген сияқты. Енді әрбір әкім бізде партиялық филиалдың төрағасы ғой. Ол ондай жұмысты ұйымдастыруға барлық жағдай бар. Біз оның ондай іс-әрекеттерін бақыламаймыз, бірақ облыс әкімі қанша рет партия келіп қоғамдық қабылдау өткізді, халықпен қанша рет кездесті, онда қандай мәселелер көтерілді, олар шешіліп жатыр ма жоқ па, соны бақылаймыз. Ондай механизм бар бізде. Жақсы, енді Нұр Отан партиясының мына құтты мекен деп аталатын жобаны бастайтын туралы айтылды. Бұл қандай жоба, мақсаты қандай, қалай жүзеге асып, тарқатып айтып берсеңіз. Құтты мекен жобасы сол елбасы айқындаған әлеуметтік саясаттың үш бағыты, соның үшінші бағыты ол аймақтарды дамытуға, кешенді дамытуға байланысты айтылған жоба, өңірлерді дамытуға байланысты. Әрине, бұл жерде біздің 2030 жылға дейінгі даму бағдарламасы осы жерде айқын көрініп тұр. Бұл бағдарламамыздың өзінің аты да солай. Бақуатты қоғам құру. Яғни бақуатты қоғамды құру үшін біз азаматтарға жайлы ортаны жасауымыз керек. Жайлы орта дегеніміз оның тұрғын үйі, әсіресе ауылдық жерлерде, ауылдық жерде ауыз су, әлеуметтік мәдениет ошақтарының болуы, ауыз судың шешілуі, жолдың салынуы, электр энергиясының баруы, газдың жеткізілуі, міне осылардың барлығы азаматтың айналасында жайлы ортаны қалыптастырады. Біз алдағы 10 жылдықта осы мәселелерді өзіміздің қызметіміздің басым бағыттары ретінде айқындап отырмыз.
Сондықтан да біз осы құтты мекен деген бағдарламаны жүзеге асырған кезде әр өңірге нақты бөлініп жатқан қаржының игерілуін қадағалайтын боламыз. Мысалы, ол қаржы тиімді кетіп жатыр ма, қайда кетіп жатыр? Зәулім сарайлар, ешкімге қажеті жоқ үлкен-үлкен спорт алаңдарына кетіп жатыр ма? Азаматтар бармай есік жабық тұрады. Немесе нақты ауылдың мәселесін шешуге кетіп жатыр ма? Басқа қалтаға кетіп жатыр ма? Немесе бұл жерде сыбайлас жемқорлықтың реттері жоқ па? Алдын ала мысалы жобалық сметалық құжаттар үлкен сома қылып шығып жатыр ма? Мысалы, көп жағдайда біз білеміз ғой, кезінде оны елбасы сынады. Екі ауыл бір-біріне көрші тұрған. Бірдей мектеп, бірақ бұл ауылдағы мектеп екінші ауылдағы мектептен екі есе қымбатқа шығады. Сондай болып жатқан жоқ қой. Міне солардың бәрін біз партиялық жаңағы депутаттағы фракциялардың әлеуетімен бақылай аламыз. Қаражаттың жұмсалуын Нұр Отан партиясы бақылайды. Иә, қаражаттың жұмсалуын. Енді елбасы сондай ауылдардағы бизнесті дамыту үшін Қытай Халық Республикасының тәжірибесін қолдануды тапсырды. Ол қандай тәжірибе? Қандай тиімді тұстары бар? Енді көпшілікке белгілі ғой, ол тек қана Қытай емес, мына Шығыс Азияда, оңтүстік Шығыс Азияда қарқынды дамыған мемлекеттер бар. Мысалы, Вьетнам қазір өте жоғары деңгейде дамуда, Қытай Халық Республикасы. Олар басымдықты ауылдың көркейтуге берген. Ауылда барлық жағдай жасап, жұмыс орындарын ашып, азаматтардың жаңа урбанизация дейді, ауылдан көшіп, ауылды тастап, қалаға кету процесін тоқтатқан. Біз соған назар аударуымыз керек. Қазір енді Қазақстан Республикасында Қазақстан халқының 48-49%-ға жуығы ауылдық жерде тұрады ғой. Ең басты жұмыс орны ғой. Мысалы, бізде съезде де айтылды, жеңіл өнеркәсіпті неге дамытпасқа ауылдық жерде деген. Біздің жаңа съезде сөйлеген азаматтарымыз айтып отыр, костюм тігейік десек, мата да жоқ Қазақстанда, фурнитура да шықпайды. Бәтеңке тігейін десек, тері бар, бірақ оған қосымша қажетті жаңағы резеңкесі басқалары замогына дейін жаңағы Қазақстан шықпайды екен. Аграрлық саланы неге дамытпасқа? Мал шаруашылығы, егін шаруашылығы. Иә, сондай әр жердегі өзінің дамыту ерекшеліктеріне, спецификасына қарап, ауылдық жерді дамыту керек. Мысалы, кейбір аудандарда ауыл шаруашылығын дамытуға жағдай жоқ болуы мүмкін. Онда жерде басқа өнеркәсіп, жеңіл өнеркәсіп. Немесе, мысалы, президент айтқандай, қарапайым электрониканы шығаратын зауытты ауылдық жерде неге салмасқа? Біз барлығын қалаға жақындатып, қаланың айналасындағы агломерацияны көбейтіп жатырмыз ғой. Бұл өте өзекті мәселе. Біз өзіміздің жаңа партиялық бақылауды осы құтты мекен жобасын жүзеге асырған кезде президент айтқан сияқты әр облыстағы перспективасы бар ауыл, перспективасы орташа ауыл, немесе перспективасы жоқ ауыл деп бөліп үш бағытта қарап жүргізетін боламыз. Ең бастысы біз сол облыс әкімдіктерінен осыған дайындықты талап етеміз. Жақсы. Енді елбасы осы берген тапсырмаларына байланысты бас аяғы 2 триллион теңгеге жуық қаражат бөлу тапсырды ғой. Мысалы, оның 1 триллион теңгесі ұлттық қордан аударылады. Жалпы осы қаражаттың бөлінуі осы ұлттық қордың жұмысына, ұлттық қордың әлеуетіне зиянын тигізбей ме? Мысалы, экономикаға қалай әсер етеді? Мысалы, бұл енді қомақты қаржы. 1 триллион 300 миллиард теңгені ұлттық қордан бөлу туралы тапсырма берді. Енді президент өзі айтты, бұл шешімді ол кісі өзі қабылдайды, конституциялық құқығына сәйкес. Әрине, осындай кезде қажет болған кезде, әлеуметтік экономикалық мәселелерді көкейтесті шешетін кезде ұлттық қорды сол үшін пайдаланамыз деп ерекше атап өтті. Сондықтан ол халықтың ұлттық қоры болғандықтан, халықтың мұң-мұқтажын шешуге жұмсалса, ол тек қана жақсылық болмай ма? Ұлттық қордың бөлініп отқан қаржысы бұл елдің экономикалық және әлеуметтік ахуалын жақсарту үшін бөлініп отыр. Сондықтан ол дер кезінде азғантай уақыттың ішінде тиімділігін көрсетеді деп ойлаймыз. Қанбек Бекболатұлы, сұхбатыңызға рахмет, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Бұл Нұр Отан партиясының хатшысы Қанбек Жұмашевтің ерекше көзқарасы. Осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.